Достар, Інжудің каналына қош келдіңдер. Бүгін мен бай отбасы деген видеоны түсіремін. Көп бай отбасы деген видеоны түсіргенмін, бірақ тағы да түсіргім келді. Солай түсіргім келген соң түсірдім. Ал енді мен кейіпкерлердің аттарын таныстыра кетейін. Достар, мына үлкен қыздың аты Тамирис, бұл 9-да. Ал бұл кішкентай қыздың аты Амина, бұл 4-те. Ал бұл мамасының аты Айда, бұл 34-те. Ал бұл Мирас, Мирас, папасының аты Мирас, бұл папасы 36-та. 2 жас мамасынан үлкен. Ал біз бастаймыз. Кеттік. Түн батады. Таң атады. Шаққа дейін ояндым ғой. Бір не істесем болады екен? Мама мен папаны шақырып келейін. Мама, папа, тұрыңыздаршы. Не болды, қызым? Не болды, қызым? Маған сумка алып берем дегендеріңіз қайда? Сумка? Сумка алып келуді ұмытып кетіппіз. Қызым, сосын алып берерміз, иә? Енді ренжімерші. Алып беріңіздерші. Барлық балада сумка бар, менде жоқ бола ма? Қызым, уайымдама. Сосын алып береміз, иә? Енді сен үлкен қызсың ғой. Жылауға болмайды. Иә, қызым, сосын алып береміз. Жарайды. Да мен күтемін, жарай ма? Сосын магазинді ашып, магазин бар ма екен? Базарға барып қарап көріңіздерші. Жарайды, қызым. Сен барып, одан да жуына бер. Ертең арғыны өзі сабақта. Ертең онда аламыз, е ма, қызым? Енді үлгересің ғой барлығына. Иә, бара бер, онда тамағыңды іше бер. Қазір мен тамақ дайындап берейін. Ей, папасы бар, сен жата берші. Аминаны оятсайшы. Жарайды. Сосын ояттармын, жата берсін алда. Не дайындап берейін, қызым? Бір сок, бір жейтін бір нәрсе, короче, басқа бір мороженое ма? Жарайды, мороженое берейін, иә? Что я мороженое? Мә, өзінің любимый согын. Күшті. Рахмет, анашым. Муа. Бара бер. Мен таңғы ас дайындап қояйын. Маған. Ал папасына, папасы енді шоколадный жақсы көреді ғой. Ну, қызымызға. Кішкентай Аминаға. Ал сосын осындай да тық. Той жейтін бір нәрсе жоқ екен, қазір алып жіберейін, достар. Жейтін бір нәрсе алып жіберейін енді. Баланың қарны да ашады. Кішкене енді агуша алып жіберейін. Енді баланың қарны ашады ғой. Кішкентай мамаларының да қарны ашады. Тауық етінен жасалған. Сосын не бар? Тауық етіні қойып қояйын. Болды, достар. Енді бізге Мороженое қойып қою керек енді. Жоқ, мороженое емес. Агуша мен сок ішеді қызым. Кішкентай Амина деген қызым. Ал папасы болса тағы еті жейді. Папасы енді кішкене арық қой, оған тамақ ішу керек. Ой, ашып қойыппын. Қызым осыны десін ашып қойған. Енді барлығын бүлдіруге болмайды ғой. Мен осындай жеймін. Ой, кешіріңіздер. Қызым, барып сен ана жаққа бара бер, иә? Ой, жаным, ой, жаным менің, ой, жаным. Жарайды. Мен осы жақта отырамын. Папа, мама, папасы мен Аминаны шақырайын. Мирас, тұр. Жарайды. Не болды соншама? Амина, қызым, тұра ғой. Жүр, кеттік. Мирас, кеттік. Ай. Қазір. Ай. Телефон алып кетейін. Киіп алайын. Мамасына киім алуды ұмытып кетіппіз. А, қызының киімі бар екен ғой. А, мамасының тоже киімі бар, достар. Айта кетейін. Мамасының киімі мына қызының полкасына қойып қойыппын, кешіріңіздер. Міне мамасының киімі. Мынаны алсам, достар. Мына коробкадағы киімді алсам, алынбайды. Бұны қалай алуға болады, достар? Ол көпшігі алынды. Мыналарды алу керек, достар. Қалай алады? Комментарийға жазып кетуді ұмытпаңыздар. Пожалуйста. Бұл мамасының киімі еді ғой. Міне. А, бұл катокқа киетін бір ғой. Бұл мамасының купальник. Мына мынаны алайын десем алынбайды, достар. Ағам келіп тұр қайтты. Бірақ алынбайды. Мамасында енді үш киімді жарайды ғой, иә, достар. Ой. Ой. Жауып қайта істеп той. Ох, шаққа дейін жаттық қой, достар. А папасы. А шоколадны жақсы көресің ғой. Мен мынаны жегім келеді. Мынаны істеп қойыппын, достар, кешіріңіздер. Мен ішкім келіп тұр. Но ішілмей ма не? Уф, жаққа дейін іштім ғой. Мен агуша ішкім келіпті. Достар, күте тұрыңыздар, қазір келемін. Достар, мен келдім, жаңа бір жаққа барып келіп едім. Жеп қояйық. Мен мына жақта отырамын. Ал мен мына шұғылданмен айналысамын. Ал мен болсам маршмеллоу жеймін. Сок ішемін. Достар, келесі екінші бөлімін сосын түсіремін. Сау болыңыздар.